Шоу ақпаратпен бастаймыз. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Кәрім Мәсімов және басқа да тұлғалар ұсталды. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөзі хабарлады. Олар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір мемлекетке сатқындық жасау фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 175-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Өзге ақпараттар тергеу мүддесіне байланысты жария етілмей отыр.